Шымкент қаласы аумағында 109 өрт тіркелген. Материалдық шығын 552 742 000 теңгені құрап отыр. Өткен жылдың қорытындысымен өрт жағдайы 3 есеге артқан. Нәтижесінде өрттен 8 адам қайтыс болды. Бұл былтырғы жылмен салыстырғанда 8 есеге өскен. Қазіргі таңда Шымкент қаласы төтенше жағдайлар департаментінің есебінде 93 жоғарғы көпқабатты тұрғын үй есепке алынған. Мамандар егер көпқабатты тұрғын үйлерде жоғарғы қабаттарда өрт шыққан жағдайда дүрбелеңге түспей, сабырлы және ұйымшыл әрекет етіп, оттың жолын жабу үшін есіктерді мықтап жабу керек екенін ескертеді. Қайтыс болған. Биылғы жылды өрттен жарақат алғандар тіркелмеген. Былтырғы жылмен салыстырғанда 100% төмендеген. Енді тіркелген өрттердің негізгі бөлігі тұрғын үйлерде құрап отыр. Енді оның ішінде жоғары қабат үйлерде осы күнге дейін өрттер тіркелмеген. Дегенмен төтенше жағдайлар департаментінің есебінде 93 жоғары қабат үйлер есепке алынған. Бұл мысалы 9 қабаттан 18 қабатта қадейін тұрғын үйлер. Енді айта кететін жайт, кәсіпкерлік кодексіне сәйкес осы үйлерде құрылған пәтер иелерінің кооперативтеріне департаменттің қызметкерлері тексеру жүргізе алады. Бірақ 2020 жылдан бастап жоғары қабат үйлерге өрт қауіпсіздігі бойынша тексеру жүргізілмеген. Мысалы, осы 93 жоғары қабат үйлердің ішінен 25-інде қызмет көрсету мекемелері микро және шағын кәсіпкерлікке жататындығын жарияланған мораторийге байланысты тексерілмеген. Ал 68-інде пәтер иелері кооперативті КСК қазір. Ол 62 пәтер иелері 68-інде пәтер иелері кооператив құрылмаған. Сондықтан да бұл үйлер өрт қауіпсіздік талаптарына сай екендігін дәлел алмайды. Одан басқа, бұл үйлерде жобалау кезінде, яғни жобалау сметалық құжаттарды әзірленіп жатқан кезде, өрт анықтау, түтінге қарсы ескерту автоматы жүйелері және ішкі су құбырлары талапқа сай қойылуы тиіс және құрылыс басқармасының қадағалауымен жүзеге асырылады. Сонымен қатар ескертіледі, тұрғын үй қатынастары туралы заңына сәйкес үй тұрғындары қойылған жүйелерді жарамды күйде сақталуы керек. Негізі осы осыған қарамастан департамент қызметкерлері тарапынан тұрақты түрде барлық пәтер иелеріне өрт қауіпсіздігі бойынша жадынама, нұсқама берумен үгіт-насихат жұмыстары жүргізіледі. Одан басқа мемлекет органдармен, басқа мемлекеттік орган, әкімшілік, полиция органдармен тактикалық оқу-жаттығулар үнемі белсенді сабақтар өткізіледі.